Қызметтік бабын асыра пайдаланып, байлыққа кенелмек болған екібастұзды сот шешімдерін орындаушы ұсталды. Ол шиеттей сәбиі бар анадан бақандай 550 мың теңге талап еткен. Ал бере алмаған жағдайда банктің иелігіне өтіп кеткен пәтерінен қуып шығамын деп қорқытқан. Кейін бұл істің ресми тоқтатылғаны анықталды, яғни баласы барын ескеріп, банк келіншектің қарызын өтеу мерзімін ұзартыпты. Алаяқтық әрекет деп есептеледі, қылмысын дәлелдейтін айғақтары жеткілікті, мемлекеттік қызметкердің абыройын түсіретін дерек бұл, жазаны сот белгілейтін болады.